Так, неден бастасам екен? Бір ұятты нәрседен бастайыншы. Бір өмірде қатты бір ұялған сәтім болды. Короче, бір күні дос баламның әжесі қайтыс болады. Сол садақаға бардық, үйіне кіріп шығайық деп. Отырық бәріміз, достарымыз бар. Садақадан жоқтау айтады ғой, білесіңдер ғой. Жоқтау айтып жатыр үлкендер. Мен тойда жүрген адаммын ғой, тойда көңіл көтеріп, айқайлатып, шулатып жүрген адам. Сол отырмын, ойға батып кеткен, ойым далада вообще. Соңалар жоқтау айтып жатыр, айналайын-ау, бірдеңе. И бір какой-то моментіне келгенде, хөп, бәрекелді деймін ғой. Жанып кеткенсің ғой. Жан жағыма қарайын, бәрі маған қарап отыр ғой. Непонятно. Өзім түсінбей қалдым не айтқанын. Кірерге тесік таба алмай ана жерде. Сол қазір ол дос баламен араласпаймыз қазір. Білмеймін не екенін. Енді жақында мен олды болдым, құттықтап қойсаңдар болады. Жақында олды болдым. Жалпы енді келіншегім осыдан бірнеше ай бұрын екіқабат. Сосын больницаға кетіп баратыр уже, толғаға келді. Сосын енді партнер болып кіруге болады екен да, ер адамдарға қасына партнер болып кіруге болады екен. Маған айтты, кіресің ба деді. Давай кірсем кірейін дедім. Бір қызық болады шығар, көріп қайтайын деп. Кірдім. Не стоит екен кіруге? Вообще не стоит бар ғой. Ертең әйелдерің екіқабат болып, ұлды боласыңдар ғой, қызды болып. Вообще кірмеңдер бар ғой, сендерге айтайын. Кірдім, короче, ананың іші деген страшнандай. Аба-жаба жүгіріп бәрі, носилкаға салып алған келіншегімді алып баратыр. Мен андай халат киіп алғаным, әппақ халат, өзімше жаңа врачпын деп кетіп баттым ғой. Врач болып көрейін, не істейтін. Ойлап тұрмын ғой, партнер дегенге қазір сен, Ернар, сен аяғын ұстап тұр, біз қолын ұстап, не істеп, бәрін істейміз, сіз бізге көмектесіңіз деп. Қой, қайдан? Мынау нағып тұр, мынау не істеп жүр, кет былай деп. Мен непонятно, не болып қалды сонша. Бәрі жүгіріп жүр, қан сырап атқан, әйелдер жүгіріп, қырғын, у-шу болып жатыр екен, біреуді атып тастаған сияқты екен. Мен тұрмын ғой, блин, бәрі менің кесірім осында. Босқа болдық сол күні деп ше, өкініп кеттім ше. Действительно, өкініп кеттім болғанына. Содан бір қызығы, бірақ врачтар вообще қобалжымайды екен ше, үйреніп қалған ғой енді. Ан жерде келіншегім деген талып жатыр. Сонда да врачтар маған қарап айтады, уайымдамаңыз, осылай болу керек, уайымдамаңыз. Тым уайымдамаңыз. Келіншегім жүрегі айнып құсып жатыр, лоқсып. Сонда да уайымдамаңыз, осылай болады, уайымдамаңыз. Мен бітіп тұрмай, дірілдеп осылай. До того, как мен ойлаймын, ана врач үйі өртеніп жатса да сөйтетін сияқты, балдарын жинап алып, уайымдамаңдар, балдар, осылай болу керек, киімдерін жинаңдар, шығып кетіңдер дейтін сияқты екен. Содан действительно солай болу керек екен, бәрі болды, өтті, уф деп далаға бір темекім шегіп алып, далаға шығарып жіберді, бәрі жақсы, бәрі керемет. Сөйтіп терезеден қағып тұр, балаңды көр деп. Терезеден басып шығарып қалып, балам былай ғой. Мен сол күні ішіп алып болып едім, осы соңын кесір алып. Үсті деген боқ. Қап-қара, түрден түр жоқ кәне. Мен машинамның артқы покрышкасы сияқты тұр кәне. Түрден түр жоқ, ысқыннан ысқын жоқ. Еще врачтар да қоймайды ғой, папасын алмайды деп. Нервіге тиіп. Одан кейін балаға ат қою керек болды. Жалпы ат қоюға келгенде мен енді андай қылып қарамаймын. Балаға бір күшті бір ат қою керек. Бәрібір маған қандай ат болса да. Неге? Өйткені адамның өмірінде болашағына баланың аты влиять етпейтін сияқты как-то. Мен өзімнің ойым, личный мнением. Неге? Өйткені өмірде таныс балдар бар мысалға. Батыр дейтін бала бар мысалға. Сүмсік бәрінен қорқады анау. Аты Батыр бірақ. Ербол дейтін бір бала болды, полын өзгертіп тастады анау, қазір қыз. Мысалға да. Сосын
әділ дейтін жігіт болды, әділ. Анау таза взяточник. Кәдімгі жемқор болғанда таза жемқор. Сосын бір қызбен таныстым бір рет. Біраз жүріп кездестік. Аты Имангүл деген. Ол картоп жарады, оны айтпай қойын. Қандай екен айтпай қойын, оны ұят болады. Жақында үй алдық, Ақтөбеден үй алдым. Енді қол соқпай қойыңдар, керек емес. Қазір неге екенін айтам. Біреулерден осы естисің ғой, бір дос балдарынан біреулерден естисің ғой, үй алып жатыр. Қандай ЖК-дан қай жерден алып жатсыңдар десең айтады ғой. ЖК Гранд Сити, ЖК Бавария, ЖК Юнестал бірдеңе. Менің алған үйімді білесіңдер ме қандай екен? ЖК Қанағат деген. Мен айтамын, шүкіршілік деп қоя салмадыңдар ма? Датау ақша жетпегенде де битке басып не керек? Енді жалпы енді бала мен әкенің тәрбиесі сол бағытта айтып жатырмын ғой енді. Жалпы әке көрген оқ жонар дейді, әке ұядан нені көрсең ұшқанда соны ілесің дейді. Әкені көріп өсеміз ғой біз ер балдар. Менің әкем осы уақытқа дейін темекі шегіп келді кәдімгі. Жастайынан темекі шегеді. И ол темекі шеккенде тек темекінің бір түрін ғана шегеді. Бірақ түрі бар, өзі соны шегеді. И оны магазинге алуға барған кезде бұрынғы пачкасы бітіп қалады ғой. Соны магазинге апарады да көрсетеді, маған осындай темекі беріңізші деп. Ананың атын жаттамай ма, білмеймін, еріне ма атын жаттау. Памяті нашар ма, бірдеңе. Жаттамайды, мынандай темекі беріңізші деп пачканы көрсетеді. И мен де содан алған үлгім ғой енді. Сол келіншегіміз екеуміз кейде продукт алуға барғанда үйдегі мусорный пакетті алып барамын магазинге. Ішін ашып, мынандай сүт беріңізші, мынандай колбаса беріңізші деп сөйтіп аламыз. Жақында енді әкем темекіні қойып кеткен. Сол Матядан сұрадым, Матя неге қойып жүр темекіні деп. Сол бұрынғы пачкасын жоғалтып алған ғой, темекіні қойып. Так, менде енді осы. Көп-көп рахмет. Сау саламатта.